Облыс орталығында үздік аула таңдалды. Шығармашылықпен айналысып, көз сүйсіндіріп тұрғын үй маң әсімдейтін тұрғындар баршылық. Бүгін олардың еңбегі еленіп, үздік деп таңылды. Іріктеудің нәтижесі бойынша 6 аула Әділқазы алқасының назарына ілікті. Алдағы сюжетте. Павлодар біздің ортақ үйіміз. Тазалық өзіңнен басталады. Тұрып жатқан мекенін күтіп баптау, абаттандыру әрбір азаматтың парызы. Өңірде таза қала акциясы басталды. Қалалық ардагерлер кеңесі, облыс әкімдігі және халық қалаулармен бірлесіп тазалық марафонын ұйымдастырды. Байқауда 100 аула бақ сынады. Ломов көшесі 141-ші үйдің тұрғындары тұрғын үйдің ауласын өз күшінің еңбегімен күл отырғызып безендірген. Үнемі күл қоқыстан тазартады. Қариялардың еңбегі жастарға үлгі. Осы үйдің тұрғындары жылда өздерінің аулаларын жақсы ұстайды, таза ұстайды. Гүл егеді, гүлзардары бар. Сосын мынау ертегілердің персонаждарын жақсылап жасаған сондай өте әдемі. Сондықтан біз мына қалада қазір әкімшіліктің айтуымен акция жүріп жатыр. Таза қала деген. Сол таза қалаға біз де қатысып жүрміз, жылда қатысамыз. Біздің комиссия мүшелері ардагерлер кеңесінің қаланы аралап шықты. Аралап қай жерде қандай жақсы әдемі аулалар бар. Байқау мақсаты өскелең ұрпақ арасында тұрып жатқан ортақ үйді абаттандырып, күтіп ұстауға бағытталған. Бұл енді кім бірінші орын, кім екінші орын деген мәселе емес. Біз ең жақсы осындай аулалары таза үйлерді әдейі таңдап алдық. Міне 6 үлкен көп қабатты үйлердің алдындағы осындай аулаларды тауып алып, міне бүгін бірінші үйге келіп тұрмыз. Осы жерде қазір оларды марапаттаймыз. Ішіндегі ерекше еңбегі сіңіріп жүрген, үлесін қосып жүрген адамдарды. Содан кейін оларға осы арада біздің өнерпаздарымыз концерт қояды, өздерінің өлеңдерін жолдайды. Ойлайым, бұл өте керек. Біздің елімізге керек, халқымызға керек, қаламызға керек. Қаламыз таза болса екен дейміз. Қаламыз әдемі болса екен дейміз. Жастарымыз осыны көріп өссе екен дейміз. Енді өкінішке орай осындай тазалықпен мына гүл егу, гүлзар ұйымдастыру, көкөніс үйлерінің майында өсіру ол енді көбінесе қарттар ұйымдастырады көбінесе. Ал енді қуанатын жағдай осындай аулаларда жастар былықтырмайды, бағалайды. Анау гүлдерді еккен ағашты сындырмайды. Міне осы бізге қатты ұнайды. Ойлаймын жастар бәрін түсінеді деп. Наталья Тимошенко осы үйді 50 жыл тұрады. Зейнеткер қаржы саласына еңбек еткен. 2014 жылдан ауласын безендіруге кіріскен. Я все плачу со своего кармана пенсионного. Біз аула тұрғындары үнемі гүл отырғызып тазартып отырамыз. Кейде тіпті өз қаражатымызды жұмсап үй маңын көркейтетін заттар аламыз. Айналамдағы көршілерім өте жақсы адамдар, қол ұшын беріп көмек көрсетеді. Бутылки сверху. И то я их покупаю иногда. Үздіктер қалалық ардагерлер кеңесі атынан марапатқа ие болды. Осы сынды қошемет үздік деп танылған 6 аулада жалғасын табады. Әйгерім Тоқпанқызы, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.